Серік Қантайып, журналист. Әңгімелері баспасөз бетінде тұрақты түрде жарияланып тұрады. Қара тауық. Бұл оқиға менің ана сүті аузымнан кеппеген кішкентай кезімде болған еді. Жаздың жайма шуақ, күннің нұры бойға қуат сыйлап тұрған уақыт болатын. Дәл сол уақытта футболдан әлем чемпионаты жүріп жатты. Теледидардан көрген аяқ допшылардың алаңдағы қимылдарын қайталауға тырысып, аула ішінде бір өзім доппен ойнап жүрдім. Сол сәтте сап-сары әп-әдемі балапандарын қаз-қатар соңынан ертіп, қайдан шыққаны белгісіз Шұбар тауық қақпалдынан өте берді. Мен де бар пәрменіммен оң аяқты сайлап тұрып, дүк өткізіп ала допты теуіп қалдым. Доптың қақпаға дөңгеленіп барып кіргені сол еді, бір балапан тұрап аясты. Шұбар тауық аттан аттан дегендей қыт-қыттап көмек шақырды. Әтештер мен тауықтар не істейміз дегендей жинала қалыпты. Сулап жатқан балапанды көрсетпей, көзін жоғалтайын десем, Шұбар тауық қуып жүріп шоқып алатындай. Денемді үрей биледі. Не де болса, ешкімге көрсетпейін деп, жиналғандар тарап, Шұбар тауық қалған балапандарын алып тыныш жерге кеткенде, жердегі балапанды жүрексіне қолым алдым. Қол қалсам, жан жоқ. Былқ-сылқ етіп өліп қалған. Әке шешем білмесін деп, тез-тез қимылдап, шөп қораның төбесіндегі қыстан қалған аз шөптің жанына қойып, «Алла, өзің кешір» деп төмен түстім. Шөп қораның төбесіне қойған себебім, өлген балапанды қырғи сияқты жыртқыш құстардың бірі алып кететін шығар. Ал оны өлтірген мен екенін ешкім білмей қалар деген жылмысқы ой келген. Түкте көріп білмегендей, әрі қарай добымды тарс-тұрс тебуді жалғастыра бердім. Шаңқай түс болды. Түскі асты ішуге дастархан басына отырдық. Ас үйдің терезесінен шөп қораның төбесі айдан анық көрініп тұратын. Шұбар тауық жиылып тұрған қидың үстінде шөп қораға шықпақшы болып қат-қаттап тұр. Қолыма ұстаған қасығым өз алдына. Екі көзімді тауықтан алмаймын. Әкем де бірдеңе сезгендей төбеге саты қойып шығып әлденені қолына алып, ұстап таңырқап жан-жағына қарады. Сосын үйге келіп, шөп қораның төбесінде тауықтың балапаны қайдан жүр? Деп сұрады. Болған оқиғаны бастан аяқ айтып, кешірім сұрадым. Допты кең жерге ойна, деп ақылын айтты әкем. Сөйтсек, сары балапан біраз уақыт есінен танып қалған екен. Біраздан соң есін жиып, қатарға қосылып кетіпті. Сол сары балапан уақыт өте өсіп, әдемі қара тауық болып шыға келді. Келер жылы маусым айында өліп тірілген қара тауық ізім ғайым жоғалды. Тауықтарға жем шашып қой, әйтпесе бақшаға түседі деген әке шешемнің тапсырмасы бар. Жемді уақытылы шашып тұрдым. Бір күні жем шашып әр тауықтың шоқып жегеніне өзімше қызық көріп қарап тұрсам, еңкейіп алып жерден жемді шоқып жеп жатқандардың ішінде қара тауық та жүр. Үйге жүгіріп кіріп, жаңалықты айтып қайта шықсам, ұя басар ұшты күйлі жоқ. Мен аяғасынан әкем мен анама өтірікші болдым. Көргенім рас. Бірақ әкем де шешем де сенбейді. Арада біраз күн өтті. Бірде қара тауықтың шөп қораның үстінен шыққан қыт-қыттаған даусын бірден таныдым. Желдей ұшып жүгіріп бардым. Шөп қораның үстінде сары үрпек балапандарын түсіре алмай қара тауық тұр. Балапандарын бір-бірлеп түсіргенше мазамдалды. Менің ойынымның арқасында есінен танып, шөп қораның төбесінде жатып, өзіне өзі келген тауық осы маңайда ұнатқан сияқты. Жұмыртқаны сол жерде басыпты. Жыл сайын төбеге ұрланып, жұмыртқа туып, оны басып,
балапандарын шығарып, мені көмекке шақыруын қоймады. Неткен қызық десеңізші.